Күтпеген кездесу әңгімесі. 3 бөлім. Бұл енді бөлек әңгіме. Мұндайда клуб іші бей алаңынан көрі көше тентектерінің күш сынасу алаңына айналады. Сол тұста жастардың топқа, көшеге бөлініп жанжалдасуы қатты етек алып тұрғанды. Бірімен бірі туыс тек жат. Аядай ауылдың бозбастары екіге жарылып қызыл шеке болатын. Не жетпейді дейсіз бе, не жетпесін, балалық ақымақшылық қой. Мәселен, әр көшенің өзінше белгіленген аумағы бар. Шекарасынан өтіп кетсең, бітті. Қып-қызыл төбелес. Басқа да сылтау табылады. Бір бей кешінде екі ауылдың бозбалалары жанжалдасып қалды. Төбелеске бір бой жеткеннің қарсы жақтың жігітімен бейге түсуі себепші болған еді. Арманның достары қарсыластарын клубтан жүндей түтіп түре қуып шықты. Жау ордасын талқандағандай мәз болған. Десе де, қуаныштары ұзаққа созылмады. Күн айналмай бастары дауға шатылды. Сол төбелесте таяқ жеген жәбірленушінің шағымымен Арманға қоса 3 досының үстінен қылмыстық іс қозғалды. Аудан орталығынан келген Түн Қатар есімді тергеуші. Бүгін Арманның жолықтырғаны сол тергеуші Түн Қатар болатын. Ауылда бірнеше күн жатып, тергеу жұмыстарын жүргізді. Түн Қатар десе Түн Қатар екен. Ауылдық кеңес төрағасының кабинетіне шақыртып алдырып, түні бойы жауап алады. Жазықты болған төртеудің жақын жуығы құрақ ұшып, бәйек болған сайын Түн Қатар тергеуші шалғая түседі. Өзінің де жемсауы кең неме екен. Қалтасын параға толтырды. Инеліктей имейген, ғимараттың ішінде жыланы бар ма, тамаққа да тоймайды. Арақты да суша сіміріп мас та болмайды. Құдды жауап алуға емес, құдалыққа келгендей сайран құрды. Ақыры тергеуде аяқталып, бұларды аудан орталығына шақырды. Жолға шығар алдында Арманға әкесі ренішін жасырмады.